Қайырлы күн, құрметті тіл үйренушілер. Бүгінгі сабағымызға қош келдіңіздер. Сабағымыздың тақырыбы – азық-түлік. Сабағымызды әдеттегідей жаңа сөздерден бастайық. Бірге дауыстап оқиық. Азық-түлік, нан, жұмыртқа, кәмпит, қант, айран, сүт, шырын, қаймақ, ірімшік, отандық, шетелдік, сатылым, қанша тұрады, өнім, жақсы, әрине, түсінбеймін. Ет, шұжық, алу, сатып алмау, жеу, ішу, келі, май, пайдалы, сапалы, сапасыз, зиян, арзан, қымбат, себебі. Өте жақсы. Жаңа сөздерді дәптерлеріңізге жазып, жаттап алыңыздар. Жақсы. Жазып болсақ, тапсырмаға көшейік. Бірінші тапсырмам – азық-түлік атауларын жазыңыздар. Мысалы, қараңыздар мына суретте қаймақ. Дәл осылай басқа суреттердің атауларын жазып шығыңыздар. Жақсы орындап болса, бүгінгі грамматикалық тақырыпқа көшейік. Ауыспалы осы шақ, жекеше түрі. Ауыспалы осы шақ, сөйлемнің мағынасына қарай қимыл, іс-әрекеттің бірде дәл осы кезде, бірде алдағы уақытта болатындығын білдіреді. Мысалы, мен жұмысқа барамын. Өте жеңіл грамматикалық тақырып. Келесі жасалу жолдары. Бір қарап шығыңыздар. Жақсы. Тапсырмаларға көшейік. Қажетті жалғауларды жалғап, сөйлем құраңыз. Мысалы, мен есепші болып жұмыс істеймін. Дәл солай қалған сөйлемдерге жалғауларды жалғап шығыңыздар. Жақсы орындап болсақ, келесі тапсырмаға көшейік. Сөйлемдерді үлгі бойынша жазыңыз. Үлгіге назар аударайық. Бірінші, мен нан сатып аламын. Иә, мен нан сатып аламын. Үлгі бойынша орындап шығыңыздар. Жақсы, келесі. Тапсырмам оқылымға көшейік. Бірінші сұраққа жауап берейік. Сіз қалай ойлайсыз? Алеся мен Нағима дүкенде. Екі сұраққа жауап берейік. Алеся не сатып алады? Екінші, Нағима не сатып алады? Үлгіге назар аударайық. Менің ойымша, Алеся қаймақ сатып алады. Қаймақ отандық өнім әрі қымбат емес. Дәл осылай,
өз болжамдарыңызды жазып шығыңыздар. Жақсы. Келесі диалогқа тоқталайық. Бұл жерде Нағима мен Алеся не сатып алғаны туралы оқимыз. Сәлеметсің бе, Алеся? Сәлем, Нағима, халың қалай? Рахмет, жақсы, өзімше. Жақсы. Алеся, не аласың? Мен ірімшік, қаймақ, жұмыртқа сатып аламын. Нан аласың ба? Жоқ, алмаймын. Сен не аласың? Қант, шұжық, сүт, нан аламын. А, жақсы. Алеся, бұл дүкенде күріш арзан екен. Солай ма? Қанша теңге тұрады? Бір келісі 150 теңге. Иә, арзан екен. Базарда қымбат. Иә, базарда көп азық-түлік қымбат. Нағима, бұл дүкенде шетелдік өнім көп екен. Иә, неге отандық өнім аз? Түсінбеймін. Түсінікті деп ойлаймын. Бұл жерде біз Нағима мен Алеся дүкеннен не сатып алғанына тоқталдық. Келесі диалогты ұсынғым келіп тұр. Бұл жерде сатып алушы және сатушы. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Кәмпит қанша теңге тұрады? Бір келесі 800 теңге. Неге қымбат? Себебі бұл шетелдік кәмпит. Жақсы, бір келі беріңізші. Жақсы. Қаймақ бар ма? Қандай қаймақ аласыз? Отандық па, әлде шетелдік пе? Әрине отандық. Жақсы, саудаңызға рахмет. Енді диалог бойынша тапсырмаларды орындайық. Сұраққа жауап жазыңыз. Олар не сатып алды? Алеся және Нағима. Үлгіге назар аударайық. Нағима қант сатып алады, ал Алеся қант сатып алмайды. Диалог бойынша тапсырманы орындаңыздар. Екінші тапсырма. Диалог негізінде жауап беріңіз. Есте сақтаңыз, мысал келтіріңіз. Не қымбат? Неге? Не арзан? Неге? Қайда қымбат? Қайда арзан? Үлгіге назар аударайық. Дүкенде қаймақ арзан екен. Базарда қаймақ қымбат екен. Дәл осылай. Үлгі бойынша тапсырманы орындаңыздар. Келесі сұраққа жауап беріңіз. Нағима мен Алеся қайда? Олар қандай дүкенде? Олар не сатып алады? Не арзан және қымбат? Қайда? Кәмпит неге қымбат? Дүкенде неге отандық өнім аз? Қалай ойлайсыз? Осы сұрақтарға жауап беріңіздер. Жақсы, осымен сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақ жеңіл әрі түсінікті болды деп ойлаймын. Тапсырмалардың барлығын орындап, маған жібересіздер. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!